Жамбыл облысында 2 күн бұрын тұтанған таудағы өртті сөндіру әлі жалғасуда. Мамандарға желдің күшеюі қызыл жалынды ауыздықтау қиындық туғызуда. Бүгінде 300 гектардан аса жер өртенген. Тілсіз жаумен күресуге 270 адам және 36 техника жұмылдырылған. Әлі де бұл өшірмесе әлі де жалғасады. Авиатехника мен 18 рет су тастау жұмысы жүрілді. Нәтижесінде 27 тонна су төгілді.